Бүгінгі таңда елімізде тұрақты түрде спортпен айналысатын тұрғындар саны 26%-ды еңсерді. Бұл туралы бүгін премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев мәлімдеді. Алдағы уақытта бұл көрсеткішті 30%-ға жеткізу керектігін айтты. Сонымен қатар вице-премьер елімізде жоғары көрсеткіштерге қол жеткізіп, табысты еңбек етіп жатқан ауыр атлетика мен бокс және теннис федерацияларының жұмысына ерекше тоқталып, футбол федерациясының жұмысына көңілі толмайтынын жеткізді. Жиын соңында спорт саласының басшыларына әлемдік ареналарда жоғары нәтиже көрсетіп, елімізде өтетін қысқы универсиаданы абыроймен өткізу тапсырды. Спорттың арқасында Қазақстанның абыройы, беделі күннен күнге артып келеді. Оның енді нәтижелері соңғы олимпиадада, дүниежүзілік, азиялық чемпионаттарда Қазақстанның алып жүрген орындары кейінгі кезде Қазақстандағы өтіп жатқан дүниежүзілік азиялық чемпионаттар. Біз енді осы нәтижені ары қарай жалғастыруымыз керек. Ең негізгісі мемлекетіміздегі спортпенен айланысатын мемлекеттік органдар, қоғамдық ұйымдар бірігіп жұмыс жасау керек. Сонда ғана біз спортты ары қарай дамытамыз.